Жетісу облысының диқандары биыл 420 мың гектар жерге ауыл шаруашылық дақылдарын себеді. Науқанды ойдағыдай өткізу үшін шаруалар көктемгі дала жұмыстарына дайындалып жатыр. Негізінен бұзылған көліктерді жөндеп, соқа, тырма сынды агрегаттарында сақадай сай етпек. Аймақтағы 16 мыңнан астам қожалықта 20 мыңнан аса техника бар. Соның 61% ескі. Оларды жаңарту үшін жеңілдетілген несие беру қарастырылып отыр. Жоспар бойынша биыл 600-ге жуық трактор мен комбайн сатып алу көзделген. Дала еңбеккерлері қар көбесі сөгілген соң егістік алқаптарға соқа салады. К-700-тардың өзі бесеу, американец мына джонгерлар бар. Бұлардан 6-ауы бар. Қалғаны жаңа российский МТЗ-лар. Олардың әрқайсында өздерінің агрегаттары бар, тырмалары бар бәрінде. Олардың бәрі қазір жасалып жатыр. Көктемде дайын болу керек. Көктемгі дала жұмыстарына 20.109 техника қатысады. Оның бүгінгі күні 81% дайын, жөндеуден өткен. Ол енді 16.292 бірлікті құрайды. Көктемгі дала жұмыстары басталғанша 100% дайын болады.